Елбасының атамекен тарихи-мәдени орталығы 2017 жылы 1 желтоқсанда ашылды. Орталықтың басты бағыты – халыққа мәдени және рухани қызмет көрсету. Мақсаты – тарихты парақтай отырып, өскелің ұрпақ бойындағы патриоттық сезімді ұштау. Қазіргі таңда орталықта жалпы саны 684 экспонат бар. Соның көпшілігі елбасының еңбек жолына, жалпы өзінің өмірде қолданған бұйымдарына арналған және сыйлыққа берілген жәдігерлер бар. Қазіргі таңда көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр, экспонат күннен күнге толықтырылуда. Орталықта 4 экспозициялық зал бар. Онда тұңғыш президенттің фотоларымен әр кезеңде киген киімдері, қолданған заттары, мемлекет басқарғандағы маңызды құжаттар хронологиялық ретпен орналастырылған. Ашылғаннан бері мен бір жылдан кейін осы жерге жұмысқа орналастым, директор болып. Менің қол астымда 23 адам жұмыс істейді. Оның ішінде заңгер, ғылыми қызметкер екеу, қор сақтаушы, екі экскурсия жүргізуші жұмыс істейді. Ғимарат үлкен болғандықтан, жеріміздің көлемі үлкен болғандықтан, далада жұмыс істейтін жұмысшыларымыз көп. Олар 15 адам. Жалпы 24 жұмыскердің ішінде 15-ін тек қана далада жұмыс істейді. Ғимарат сыртында көлемді бақ бар. Онда түрлі гүлдер отырғызылған. Орталық қызметкерлері гүлзарды баптап, арам шөбін отап, ауласын сыпырып, әктеп сырлайды. Мәдениет ошағының ішіне де ерекше күтім керек. Тазалыққа жауапты жұмыскерлердің көптігі де сондықтан, дейді мекеме басшысы. Тарихи мәдени орталық ашылған күннен бастап 26 мыңнан астам келуші қонақ болды. Олардың басым бөлігі оқушылар мен студенттер, рухани жаңғырып қайту үшін зейнеткерлерді жиі келеді. Мыңға жуық шетелдік азамат болашаққа бағдар болған елбасы музейіне ат басын бұрды. Қазақ қашанда өзінің қонақ жайлығымен көзге түсетін халық. Орталықта келген мейманына әр залдағы экспозицияны бүге-шүгесіне дейін таныстыратын екі экскурсия жүргізуші қызмет атқарады. Олар ағылшын, орыс және қазақ тілін жетік меңгерген. Себебі елбасының тағылымға толы тағдыр жолымен танысуға алыс жақын елдерден саяхатшылар жиі келеді. Солардың бірі Патрик. Сәлем, менің есімім Патрик. Мен Америка құрама штатынанмын. Ауылға келес алысымен бірден осы музейге жол тарттым. Өте ұнады. Қызық. Елбасының балалық шағымен қалыптасу жайлы көп мәлімет білдім. Маған негізі Қазақстан өте ұнайды. Табиғат әдемі, адамдары қонақ жай. Отаныма оралғанда достарымен алған әсермен бөлсем. Бүгінде әлем бойынша Қазақстан жолы деген ұғым қалыптасты. Нұрсұлтан Назарбаев өз елін тек аймақ көлемінде емес, жаһандық деңгейдегі күшті мемлекетке айналдырды. Кемеңгер басшыны түркі халқы да ерекше құрмет тұтады, дейді стамбулдық саяхатшы. Мен Мәриям Ялчын, Түркиядан келдім. Бұрда Назарбаев, түрк дүниясының ұлы атасы. Мен Мәриям Ялчын, Түркиядан келдім. Назарбаев түркі әлемінің ұлы атасы. Оның туған жерінде, ата жұртында керемет музей ашылғанын естіп, отбасымен осында келдім. Өте қызық. Елбасының өмірінің әр сәті әдемі экспонаттар арқылы анық көрсетілген. Ата-анасы, туған бауырлары, сыныптас достары. Барлығының ішінде маған ерекше әсер еткені Назарбаевтың үйі. Ұлы тұлға осы үйде туып өсті, осында тұрып білім алды. Сүйген елбасы осы үйден түлеп ұшты. Музейден керемет әсер алдым. Өте жарық, әдемі. Çıkıp böyle bir yerde doğup daha sonra böyle bir ülkenin kaderini değiştirmek, bir halkın kaderini değiştirmek çok etkilendim açıkçası bu müzeden. Çok güzel, çok görkemli bir müze olmuş. Çok yani hoş olmuş. Çok beğendim ben. Güzeldi. Орталықтың алтын қорына жинақталған экспонаттар елбасының балалық шағынан егемен елдің басшысына айналған осы күнге дейін жүріп өткен сара жолынан сыр шертеді.
залдағы экспозициялар Нұрсұлтан Әбішұлының «Еуразия жүрегінде» атты кітабының желісімен дайындалған. Бірінші залдағы ерекше экспозицияның бірі «Әке мен бала диорамасы». Сол жерде тұрып мен бәрін көрдім. Жер тәнінде сала-сала болып жатқан алып күре тамырлар сияқты жыралар мен сайлар. Біздің ауыл мен көрші ауылдардың түймедей болып ағараңдаған үйлері. Бұраң қаққан сан сарап жолдар. Шоқ-шоқ қызғалдаққа бөккен көк майса белдер. Бәрі-бәрі көз алдымда. Етек тұста жайылып, көсіліп жатты. Одан әрі көк мұнар. Бірінші залда елбасының балалық шағына, отбасына, алғашқы жұмысына қатысты деректер көрсетілген. Нұрсұлтан Әбішұлы туып өскен қара шаңырағының макеті бар. Жоғары қарасаңыздар, елбасының ең алғашқы ұстазы Такура Исмаилова 4-ші сыныпқа дейін сабақ берген және 6-ші сынып кезіндегі тәрбиелік көрсеткіші қойылған. Елбасы мектеп қабырғасында осы майшамды және осы гармошканы қолданған. Жалпы елбасы Шамалған ауылында оқығандықтан ең алғашқы мектебі бұл мектеп бұрын Фурманов деп аталатын, қазір Қарасай Батыр мектебі. Ол мектепте елбасының сыныбын музей ретінде сақтаған. Қазіргі таңда сол музейде көптеген мектепке байланысты жәдігерлер бар. Ең алғашқы мектебі. Екінші залдың атауы «Тәуелсіздік». Бұл зал «Тарих толқынында» деген кітапқа сүйене отырып жасалған. Мұнда еліміздің тәуелсіздік жылдарына қатысты суреттер көрсетілген. Ал залдың тұтас бір қабырғасында еліміздің заңдары мен қаулылары көрсетілген. Экспозиция Қазақстан халқы ассамблеясына арналады. Жалпы еліміздің бірлігі, ынтымағы бәріне аян. Елімізде 130-дан астам өзге ұлт өкілдері тұрады. Соған байланысты суреттер көрсетілген және сыйлықтар. Елбасы осы салаға көп көңіл бөледі. Соған байланысты Алматы қаласында жасылан мектебі бар және үлкен академия университеттер бар. Сол жөнінде суреттер және сыйлықтар. Сыйлықтар екі шоқпар, Кавказ елінің семсері. Екі шоқпар, арнайы қол жұмысы, өзге көшірмелер жоқ. Бұрында қазақ батырларының қолында шоқпар болған, яғни бес қаруының бәрі болды. Бұл шоқпар мықтылықтың белгісі. Сондықтан да көбінесе әскери басшылардың, әскери адамдардың арасында жүретін сыйлықтар. Кавказ елінің семсері күмістен жасалған. Бұл жәдігер де өзге көшірмесі жоқ жәдігерлердің бірі болып есептеледі. Жалпы орталықтың жәдігерлерінің ерекшелігі бізде көбісі түп нұсқасы, өзге көшірмелер жоқ. Үшінші зал Қазақстанның әлеуметтік-экономикалық дамуына арналады. Мұнда еліміздің ғылымдағы, экономикадағы жетістіктеріне қатысты экспозициялар қойылған. Жоғары қарасаңыздар, еліміздің ғарышкерлері. Тоқтар Әубәкіров, Айдын Айымбетов және Талғат Мұсабаев. Тоқтар Әубәкіровтың киген бас киімі, скафандр, яғни түп нұсқасы ұзақ жылдар бойы сақталып келеді, өте ескі және ғарышқа барған қазақ елінің туы сақталған. Келесі монумент Нұрсұлтан қаласындағы қазақ елі монумент макеті. Бұл енді тәуелсіздігіміз алғаннан кейінгі жылдар салынған монументтердің бірі. Қазақ елі деп аталады. Мағынасы төрт бұрышты болған себебі төрт құбыламыз тең деген мағынада. Бір қабырғасында елбасының еңбек жолы көрсетілсе, екінші қабырғасында еліміздің тарихы бейнеленген, қанатын кең жайған бүркіт еліміздің еркіндігін, егемендігін білдіреді. Осы орталықтың ең үлкен экспонаты елбасының жұмыс үстелі. Алматы қаласында ұзақ жылдар бойы осы үстелде жұмыс жасаған түп нұсқасы және өзінің шахматы сақталған. Қарасай ауданында алған куәліктері, елбасының өзінің алған куәліктері сақталған. Бізде жалпы құжаттары өте көп, сақталған, жиі ауыстырып отырамыз жәдігерлерді.
4-ші зал Қазақстан Республикасының сыртқы саясатын дәріптейді. Залдың басты ерекшелігі бұл жерде конференциялар өтеді. Екі қабырғада әлем картасы қойылған. Оң жағында алыс шетел президенттерімен, сол жақта КСРО құрамында болған мемлекеттердің президенттерімен бірге түскен суреттері көрініс тапқан. Ал көгершіндер бейбітшіліктің нышаны. Бүгінде орталық өз бағытын айқындап, болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасын негізге ала, еліміздің дамуын, мәдениет пен ғылымдағы мақтан тұтар жетістіктерін, өңірлік ерекшеліктерді насихаттай отырып халыққа қызмет етуде. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру, ұлы даланың жеті қыры бойынша біздің орталық көп жұмыс жасайды. Сол ашылғалы бері 50-ден астам іс-шаралар өтті рухани жаңғыру ұлы даланың жеті қыры бойынша. Жалпы біздің орталық тек қана экскурсия жүргізіп, экспонатты көрсетумен ғана шектелмейді. Бізде өте жоспар бойынша өте көп ауқымды іс-шаралар өткізеді. Атамекен тарихи мәдени орталығында жылжымалы көрме жиі ұйымдастырылады. Елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласы аясында отырар қорғанысының 800 жылдығына орай Қамалы Бекем халқы Қайсар Отырар атты жылжымалы көрме өтті. Шараның мақсаты келушілердің көне шаһардың байырғы тарихымен таныстыру. Елбасының атамекен тарихи мәдени орталығының ғылыми қызметкерлері аудандық кітапханаларды аралап, елбасының шығармашылығын таныстыру мақсатында оқушылармен студенттер арасында көрме ұйымдастырады. Онда елбасы қаламынан туған еңбектер қойылған. Дені тұңғыш президенттің өмір жолымен қызметі жайлы. Атап айтқанда, тәуелсіздік дәуірі, әділеттің ақ жолы, өзек жарды ойлар, мәңгілік ел, ғасырға бергісіз жылдар. Жалпы Нұрсұлтан Назарбаевтың әлемнің 32 тіліне аударылған 140-тан аса басылымы жарық көрген. Оның 104-і кітапхана қорында сақтаулы тұр. Шара барысында ұлт көшбасшысының тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуындағы тарихи рөлін көрсетуге арналған библиографиялық шығармаларға да шолу жасалады. Сонымен қатар көрмеден оқырмандар Нұрсұлтан Әбішұлының ТМД елдері және алыс жақын шетел басшыларымен түскен фотосуреттерін де тамашалай алады. Өскелең ұрпаққа елбасының тәуелсіз Қазақстанды құрудағы дара жолын түсіндіру біздің басты міндетіміз. Өйткені сол ұрпақ сезіну керек қандай мемлекетте дүниеге келді. Әсіресе мынау өзіңіз ойласаңыз сол тәуелсіздік алған жылдары өмірге келген біздің ұрпақтарымыз қазір 30-да деген сөз. 30-ды шамалап алқымдап қалды. Олар оң солын талған таныған азаматтар. Сондықтан олар Қазақстанның 30 жыл бойы әлемге қандай жолмен, кімнің еңбегінің арқасында, қандай қиыншылықтан өтті, қандай табыстарға жетті, соны елбасының жаңағы өткен тарихымен бірге түсінсе, болашаққа деген біздің жаңағы қадамымыз айқын болады деп ойлаймын. Біздің бұны шараны өткізудегі басты мақсат сол. Жастарға елбасының Қазақстандағы басқарудағы ісін насихаттау, дәріптеу. Еліміздің аймақтарынан тағылымға тұнған мәдени орталыққа жәдігер өткізетін еріктілер көп. Ондағы мақсат ұмыт бола бастаған баба мұрасын, көне тұрмыс салт құралдары мен киімдер арқылы ұмыт болған дәстүрді келер ұрпаққа жеткізу, жаңғырту. Солардың бірі Әуесхан әже. Бұрынғы ата-бабаларымыздың осы пайдаланған заттары, құнды дүниелер, сол бақтарды осылар менен жан баққан. Қазақтың қандай мықты екендігінің барлығын осы көне бұйымдарымен сол уақыттағы пайдаланған бұйымдарымен жабағып келген мысал. Соны мына жастарға енді біздің елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру деген саясаты бойынша мен осы жәдігерлердің барлығын осы құнды дүниелерді мына осы орталыққа өткізгім келді. Өйткені бірінші елбасына сыйлығым, екінші Қазақ халқының, жастардың, бұдан кейінгі жердегі балалардың осы көне дүниелердің қандай барлыққа келгенін, осымен қалай жан бағып, қалай күн көргендігін барлығын осы балаларға түсіндіру, жастарға түсіндіру. Әуесхан Мажай әкелген жәдігерлердің ішіндегі ең көнесі 3 ғасырлық тарихы бар күміс ер тоқым. Жанында жүгені бар. Тарих тұнған дүниені атасы аманат қылып қалдырған екен. Сондай-ақ ежелден келе жатқан қазақы дәстүрді, тұрмыс салтын дәріптейтін құрал жабдықтар да бар. Солардың бірі
Ашамай. Ашамай дүниеге келген нәресте 3 жасқа толғанда, ақын, жазушы, батыр болсын деген мақсатта ырымдап, атқа отырғызған кезде қолданылатын ер тоқым. Әже өткізген ерекше құралдың бірі оңқа. Бұны қазақтар медициналық бағытта қолданған. Қан тазалауға таптырмайтын құрал. Одан бөлік, жәдігерлердің арасында ұршық, тор, кесте, таңба және түрлі зергерлік бұйымдар бар. Қазақ халқында кебін киген кемейді, кебінен киген келеді деген ырым. Бұл мына жорыққа аттанған уақытта, мысалы, салттың ішінен мына кигіз кебенекті кигізеді. Мысалы, әскерлеріміз қайтып келді ғой енді аман есен. Сол осы ырымның арқасында да, сол қырғын соғыстың ішінде жүрсе де, әлгі қайтып келіп жетті мысалы. Ал одан кейін мынау чақай. Мына чақай мынау таға. Бұрын осыменен жан баққан. Киіп ол уақыт аяқ киім жоқ, мынау енді үлкен болып қалды. Мына кішірек бүйтіп байлайды дағы осыменен құзар шыңға шығып, мынаны тағады, ол қолда да болады. Сонда жалама жартасымыздан шыққан өзіміз көзімізбен көргенбіз. Орталық аптасына 6 күн жұмыс жасайды. Дүйсенбі демалыс. Себебі бұл күні ғимаратта тазалық, жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Сейсенбі мен жұма аралығында атамекен таңғы 9:00-ден кешкі 18:00-ге дейін келушілерге қызмет етеді. Ал сенбі мен жексенбі күндері 15:00-ге дейін ашық. 1 мен 2-нің арасы үзіліс. Ең бастысы орталыққа кіру тегін, жергілікті халыққа қолжетімді. Жыл сайын маусым айында музей түні өтеді. Бұл күні тарихи мәдени орталық тәулік бойы жұмыс жасайды. Ерекше түнде концерттік бағдарламалар мен деректі фильмдер көрсетіледі. Экскурсия ұйымдастырылып, қолөнер шеберлерінің көрмесі қонақтардың назарына ұсынылады. Алдағы уақытта музей түні 2 айда 1 рет болады. Нақты өтетін күнді орталық қызметкерлері әлеуметтік желіге салып, үн парақтар арқылы жариялайды. Орташа есеппен музей түнінде орталыққа 1000 адам жиналады. Бүгінгі күнге дейін атамекен тарихи мәдени орталығында 260-ға жуық мәдени шара мен музейлік лекциялар өтті. Бас аяғы 26 көрме мен 2000-нан аса экскурсия жүргізілді. Қарасай батырдың атымен аталған қасиетті мекеннің тумасы. Қазақтың ең қиын кезде көшін алып шығып, мәртебесін биіктеткен ұлы тұлға, елбасының атамекен тарихи мәдени орталығының келер ұрпақ үшін маңызы зор. Осы мұражай арқылы олар халқымыздың, ұлтымыздың ең бақытты кезеңдерінің бірі Назарбаевпен өткенін біледі. Өйткені бұл орталық ұрпақты тәрбиелеудің, бойына ұлттық рух дарытудың, күрескерліктің көрінісі.